қандағарда болған жарылыс ирак және Левант ланкестігі үйімінің ісі экстремистер жанкештілердің аты жөнімен сөретін суретін жар жариялады жарылыс кеше жұма намаз кезінде болған еді екі ланкес күзетшілерді атып өлтіріп ішке басып кірген соңғы мәлімет бойынша шабуылдан қаза тапқандар саны елу адамға жуықтады ондаған кісі жарақат алған бұл ауғанстанда ақш әскері соң болған ең қаңды оқиға